Қадірменді көрермеміз, тікелей эфирдеміз. Бүгінгі қонағым студия төрінен шайғасты ендіше таныс болыңыздар. Бізде қонақта домбыра жасау шеберім Тілхан Байырбеков. Қош келдіңіз аға. Қош көрдік, сәлеміз. Қалыңыз қалай, қалай жеттіңіз? Рахмет, біздеріңіз қойсыздар. Рахмет, жақсы. Бізге енді қаншама түрлі домбыраның үлгісін алып келіпсіз. Жалпы, ең алғаш шеберхананың жұмысымен таныстырып өтіңізші. Қандай жұмыстар атқарылады? Шеберханада біз негізі қазақ ұлттық мәдени мұралары домбыраны жасаймыз, қобызды жасаймыз, жетіген жасаймыз, бірақ қазір сұраныстың басым бөлігі осы домбырада. Домбыра жасаймыз, осы қазір жаңғақтан жасалатын домбыралар ғой, көбінде. Осы Шымкентте шеберханамыз. Негізі домбыралар қандай ағаштан жасалады басым бөлігі? Әртүрлі ағаштардан жасалады, бірақ біз тек жаңғақ ағашынан және қара ағаштан жасаймыз. Басым бөлігі жаңғақтан сұрайды. Себебі жаңғақтың домыралары жаңғақ ағашының тығыздығы жоғары, сондықтан көмбіріне дейін береді, добыстарына дейін шығарады. Сондықтан жаңғақтың домыралары... Негіз кез келген ағаштан жасай бермейді. Өзінің бір арнайы ағаштары бар, жаңғақ бар, қара ағаш бар, жидеден жасайтындар бар, қызыл ағаштан жасайтындар да бар, және қымбат ағаштар бар, енді солармен жасайтындар да бар. Жалпы тапсырыс беретін кезде адамдар өздері қай ағаштан жасайтынын айтып сұрай ма, жоқ әлде өздеріңіз? Біз кеңес береміз. Көбінде қазір енді домбыра жанданып қазақ халқы кеп бет бұрып жатқан кез ғой. Қазіргі ата-аналардың көпшілігі кеңес одағы кезінде болды. Бұл кезде қатты бір домбыра қатты бір сұраныс болған жоқ. Сондықтан қазір көбінде бейхабар болады. Біз өзіміз мына ағаштан жасасаңыз былай болады, былай болады деп біз өзіміз кеңес береміз. Сол кеңеске сүйеніп және өздерің жаңағы көпшілік ата-аналардың балдары қазір мектепке барады, солардың мұғалімдердің айтқан кеңесімен таңдап алады өздері. Қазір енді тапсырыс берушілер көп пе? Жалпы домбыраға қызығушылар саны бұрынға қарағанда қандай? Қазір жақсы, өте жақсы. Жылдан жылы қызығушылығы жоғарылап домбыраның шынымен құнды екен, құндылығы бар музыкалық аспап екеніне халқымен де үйреніп келе жатыр. Бұл да бір қазақ халыққа бет бұрыс деп ойлаймын. Жалпы енді сіздерге білуімізше тапсырыс бүкіл қазақстаннан түседі, иә? Иә, бүкіл қазақстан. Ал шетелдерден тапсырыс келген бар ма? Келді. Ресейден келді, Қытайдан келеді көбіне, Еуропа елдерінен де бар тапсырыс келетін. Қазақ елдерінде бар екен ғой, Аллаға шүкір. Қазақ бар жерде домбыра сұраныс бар. Бірақ өзіміз Қазақстаннан. Қазақстанның қай өңірі көп тапсырыс береді? Қай өңірі қатты қызығады? Қатты қызығатын өңір деп мен Алматыны айта аламын, Нұр-Сұлтан қаласын айта аламын. Сосын мынау біздегі батыс өңірлер, әсіресе мынау батыс жақтағы Атырау, Құлсары, Жаңаөзен жақтар қазақ халыққа қатты беретін, домбыраға қызығатын сол жақта айтады екен. Қызылордадан да өте көп береді. Яғни Қазақстанның бүкіл облыстарын қамтып отырмыз дейсіз ғой, домбыраны. Шығысы да бар. Енді солтүстікке көп сұраныс шығады. Бірақ сол батыс, шығыс, солтүстік орталық тұрды. Ал өзіміздің Шымқаланың көзқарасы қандай, қызығушылар қаншалықты көп? Шымқалада көбінде таңғалады. Сіздер бәсін, сіздер Шымкенттесіздер ма? Сіздер Шымкенттесіздер ма? Иә, біз Шымкенттеміз деп айтамыз. Көбіне бірақ біздің оқырмандар бізді Алматыда деп ойлайды екен. Бірақ біз Алматы емес, Шымкенттеміз деп айтқан кезде қай жерде сіздер Шымкенттесіздер ма деп. Шымкентте де бірнеше жаңағы шеберлер бар, солардан келетіндер де бар. Сөйтіп таңғалады Шымкентте. Енді шеберхана жөлі әңгіме қозғасақ, шеберханада қанша адам істейді? Қандай жұмыстар атқарылады сол жерде? Шеберханада үш шебер жұмыс істейді, тұрақты түрде жұмыс істейді. Осы жаңғақтың ағаш күйінде келеді, оны таңдау керек. Оны таңдаудың өзінде бір үлкен жауапкершілік жатыр. Мен айта алатын едім, жаңғақтың жарты жұмысы сол келген ағашты таңдаудан басталады. Себебі ағаш өзінің жағдай оқал болмау керек, әртүрлі бір жарақаттар болмау керек, соның бәріне мән беріп ағаш таңдаудан бастайды. Сол ағаш таңдағаннан бастап осы бір домбыраны шығарғанға дейін үлкен жұмыс, сабырлықпен жасайтын жұмыс. Сонда қалай таңдайсыздар ағаштарды, бір жеріне мән беріп деген сияқты? Иә, мән береміз. Көбінде текстура, яғни бетіндегі сызықтарына байланысты, жаңағы ағаштың және кепкеніне байланысты,
Және ағаштың жағдай, ол өз егіне жақын ба, соған барлығына мән беру керек, себебі бұл кәсіби домбыра. Жалпы негізі керек ағаш Қазақстанда табыла ма? Жалпы сіздер қай жақтан алып келесіздер? Қол жетімді ме? Иә, біз осы Шымкенттен, Шымкентте ең қолайлы ғой негізі, бізде күн жылы жаңғақ, біз Шымкенттен, Шымкент төңірегінен табылады, Аллаға шүкір, ағаш. Енді кейбір шикізатын шетелден алдыратын жағдайымыз да бар. Бірақ негізгі осы өзіміздің Шымкенттен, өзіміздің Қазақстаннан табылады. Барлығы осы жақта қолжетімді. Тамаша, мына домбыраларға қарап отырып, ең ішінде көзге түсіп жатқан мына домбыра. Иә. Бұл неліктен, не құдіреті бар? Иә, қандай ағаштан жасалды? Бұл бізде хит домбыра деп аталады. Негізі әрбір домбыраның атауы бар. Таныстырып өтсеңіз. Бұл бізде кәсіби домбыра, мына тұрған жаңағы домбыра хит домбыра деп аталады. Ал мына бүркіт домбыралар, бұлар Сәкен Байқасиев ағамыздың қатындағы бүркіт домбыралар, себебі сол кісінің жасаған хит домбыра. Хит домбыра қандай ағаштан дейсіз? Бұл хит домбыра барлығы жаңғақ ағашынан жасалған. Жеті жаңағы жаңғақ болады. Бет тақтай шыршанікі, мынау бетінде шпон ойып салынған, мойны шырша. Мойын жабындысы бар, ол жаңғақ, басы жаңғақ болады. Түймесі, құлақтары ағаштан. Жалпы, қандай түстері бар? Бізде үш түсті бар. Біріншісі боялмайды, екіншісі қара реңді, және шоколад реңді. Соған ғана тапсырыс бере алады. Қай түсі ең өтімді? Қай домбыра жаңайды? Үш түрлі домбыра деп айтып жатсыз. Қайсы негізі ең өтімді? Осы хит домбыра ғой, қара реңдегіз. Осын бәрі бір сұрамай басқасына өтпейді, осын бір сұрайды. Оны атады, алғысы келеді, алғысы келіп жүргендер де бар. Тапсырыс беріп. Негізі мына екеуінің үні бірдей шығады, иә? Иә, сапасы бәрі, жасалу технологиясы, ағашы, жасалу бәрі бірдей, бірақ сыртқы сүйретінде ғана айырмашылықтар бар. Ананың дизайны маған қарағанда әдемірек дейді. Иә. Дизайнды өздеріңіз жасайсыздар ғой? Дизайнды өзіміз жасаймыз. Негізі домбыраны жасауға қанша уақыт кетеді? Бір домбыраны жасауға 10-14 күн деп айтатын едім. 10-14 күн, иә. Иә. Негізі олардың дыбысын жаңа күмбірі дейсіздер, кім тексеріп алады? Бір арнайы мамандар бар ма? Домбырашыларға көрсетесіздер ме? Біздің өзіміздің қолымызда жұмыс істейтін жігіттер бар. Мұхтар өзінің оркестрінде ойнайтын домбырашы бар. Жігіттер солар өздері тексереді. Домбыраны жаңағы бет тақтай салынғаннан бастап тексеріп бастайды. Соңғы шығып жаңағы тұтынушының қолына жіберілетін кезде барлығын тексеріп, қарап, бақылап, сөйтіп жібереді. Негізі шеберхана қашан ашылды? Қашаннан бері жұмыс істеп жатсыздар? Шеберхана негізі 16-17-де ашылды. 16-17-де ашылды. Ары қарай 19-да біз мемлекеттік гранттар бар, соны алдық. Содан кейін жанданды ғой. Біраз жанданды. Әлеуметтік желіден сіздерді көріп тапсырыс беріп жататындар көп, иә? Әлеуметтік желіге қашаннан бастап әлеуметтік желіні қолға алып жұмыс істей бастадыңыздар сол жақпен? Әлеуметтік желіге жалпы біз 19-да, 18-19-да кіріп бастадық. Себебі бұл қазір бизнестің ең негізгі қаймағы болды ғой. Қазір барлық оқырмандар, барлық тапсырыс берушілер әлеуметтік желіден қарайды. Баяғыдай қалаға шығып шарабарадан іздеу немесе баннерден қарау, теледидарды ақтарып отыру қазір ол қалды. Қазір әлеуметтік желіде. Енді өздеріңіз білесіздер, барлық әлеуметтік желіде қарайды. Сондықтан бізде сол әлеуметтік желіге 2018-2019-да өтіп содан бастап жүргізіп бастадық. Негізі шеберхана ашу қаншалықты тиімді? Бұрын енді шикізаты немесе бір қажет ағаштарды табу қолжетімсіз, ашу тиімсіз деп айтып жататын. Қазір қалай жағдай? Негізі қазір шеберхана ашу үшін өнер болу керек. Әрбір өнеріңіз болса, шеберлігіңіз болса, шеберхана ашу қиын емес. Бірақ соны халыққа дұрыс та жеткізу керек қой. Халыққа ұсынып отқан тауарыңыздың сапасы, не үшін ұсынып отырсыз, ол не үшін сіздің тауарыңызды алу керек. Соның бәрін дұрыс жеткізгенде ол шеберхананың жұмысы жүреді деп ойлаймын. Ал осы Шымқалада, жалпы негізі Қазақстанда бәсекелестік қаншалықты дамыған осы дәл домбыра жасау өнерінде? Қазір бәсекелестік жақсы. Қазір жақсы, бірақ мен әлі де бәсеке деп айтуға ерте сияқты, әріптестік әлі де. Себебі нарық үлкен. Бірақ бәсекелестік қазір қайда жақсы.
себеби адамдар қазір тұтынушылардың сапалы домбыра іздейді. Осы мысалы 2 жыл 3 жыл алдын базардан барып іздесе, қазір шебердің өзінен алғысы келеді. Сондықтан әрбір шеберге жағы өзінің тұтынушысын жіберу мақсатында домбырасын сапалы жасағысы келеді. Қазір енді бәсекелестік қалыптасып келе жатыр. Жалпы енді сатып алатындар көп пе, жоқ әлде сыйға берем деп алатындар көп пе? Өздеріне сатып алатындар да көп, сыйға алатындар да көп. Негізі сыйға алатындары басында, себебі жағы туған күндеріне алады, үлкен бір той зияпаттарын алатындар да жетерлік. Немесе бір ақын жырауға сыйлайтындар да жетерлік. Бірақ өздеріне де алады. Өздеріне де алады. Елімізде белгілі жаңағы ақын жыршылар, термешілер, домбырашылар, жетерлік айтыскер кісілер. Олармен байланыста боласыздар ма? Өздері тапсырыс беріп жататын жағдайлар? Иә, мен бір өзіміздің Төлеген Мобеков атамыз бар. Сол кісінің баласы алды, шәкірт алды, ауылдастары алды. Бізге ол үлкен мақтаныш. Себебі Төлеген Мобеков атамыз ақын композитор. Ерекше туындылары бар. Сондықтан мен ол кісінің туындыларын өзім өте жақсы көрем. Біз жағы күй шертіп көрсетсек, сол салтанат күйінде Төлеген Мобеков атамыздың салтанат күйлерін шертіп көрсетеміз. Себебі ол домбыраның барлық болмысын ашып көрсете алады. Сондықтан сол кісіні мен айта аламын. Сол кісінің менің тапсырыстарын айта аламын. Бізге ол үлкен жетістік, бізге мақтаныш, бізге қуаныш. Домбыралардың дизайнына қарап, таңдай қақпаса болмас. Енді көріп тұрмыз, аты жөні жазылған, одан бөлек жаңа ою бар, одан кейін әртүрлі белгілер бар. Жалпы дизайнды өздеріңіз ойлап табасыз ба, осындай болған қалаймын деп өздері айтып жатады ма? Бізде дизайн, бренд дизайн осы, мынау көбінде бетіндегі шпана ауыспайды. Жаңағы оюлары ауыспайды. Осы хит домбыраның оюымен бүркіт домбыра. Бірақ бетіндегі жазу жаздыратын болса, жазуларының дизайнын тұтынушының қалауымен жасап береміз. Көбінде аты жөздерін жаздырады. Сосын туған күнге алып жатқан кезде жыр тілектері болады төрт қатар. Соларын да жаздыратындар жеткерлік. Сосын рутанба салдыратындар өте көп. Ерекшелеп қазір. Рутанбасын жасап береміз. Аң стильдері қазаққа жақын ғой енді. Аң стилі жылқы, бүркіт, бүркіттесе қазақтың арқасы деребесі қозып. Жаңағы бір өзін бір ерекше рухтанып кететін жағдай. Сондықтан аң стильдерінде салып береміз. Балалар домбырасында жасайсыздар, иә? Иә, балалар домбырасын жасаймыз. Олар қаншалықты сұранысқа ие? Қазір басым бөлігі сол балдарға да алып жатыр. Балдарға өте көп алып жатыр. Қазір мен өзім байқаймын, көпшілік ата-аналар базардан арзан қол домбыра алып беретін ұқсайды. Бізге өйткені хабарласатын көпшілік ата-аналар сондай. Сол мұғалімін алып барып береді, ол мұғалім қабылданбайды. Себебі базардағы арзан қол домбырадан керекті әуен шығару өте қиын. Мүмкін емес деп айтуға болады. Себебі ол ағашты былай-былай жасап, екі шек тағып беріп жасаған сияқты. Сувенир сияқты ғой енді. Сондықтан одан бір керекті нота, керекті вибрация, әуен, қоңырлық шығару өте қиын. Сондықтан оны мұғалімдер көбінде қайтарады. Сондықтан жақсы домбыра іздеп келеді адамдар. Яғни қымбат болса да сапалы домбыра алған дұрыс, иә? Қымбат болса да сапалы жақсы домбыра алады. Бірақ бұл домбыралар кемі 15-20 жыл кемі қызмет етеді. Жаңа шеберханада бұдан басқа да аспаптар жасаймыз деп қалдыңыз. Олармен қанша уақыттан бері айналысып келе жатсыздар? Немесе шеберхана ашқаннан бері? Иә, шеберхана ашқаннан бері. Тапсырыспен барлығы домбыра, бұл қобыз, прималқымыз барлығы тапсырыспен. Бірақ негізгі тапсырыс осы домбыра, прималқымыздан көп түспейді дегеннен көп тапсырыс болмайды. Басымдылық осы домбыра. Яғни өзіңіз осы домбыраға қызығып осыны аштыңыз, иә? Осы саланы. Иә, мен өзім алдым жеке құрылыс компаниясында жұмыс жасадым. Біраз жаңағы директорға дейін көтерілдік. Бірақ біз өзіміздің жаңағы шеберхананы ашуды шештік, себебі домбыра жанданып келе жатыр. Бізде осы біз қазақ халқы осыны дәріптейік, өттейік, насихаттайық деген мақсатта осы домбыра шеберханасын аштық қазір, аллаға шүкір. Олар жақсы. Қазір ұлттық аспаптың басы қасында жүргеннен кейін сұрайыншы, ұлттық құндылыққа қазір қаншалықты мән берілуде? Бұрынға қарағанда қазақтың осы мәдениетке, ұлттық құндылықтарымызға деген көзқарасы қаншалықты өсті деп ойлайсыз? Қазір өсіп келе жатыр. Кезінде
6000 теңге келіп базарда домбыраны қарайтындар өте көп еді. Біз домбыраның құндылығын жоғалтып алдық. Себебі кезіндегі мынау саяси Совет одағы кезіндегі жағдай бұл біздің мәдениетімізден, тілімізден, салт-дәстүрімізден, дінімізден айырып қоя жаздады. Кезінде атам қазақ үлкен дүбірлі тойларда 40 күн ойын, 30 күн ойын берген кезде жағы бұл домбыра сыйға беру, үйір-үйірі жылқының сыйға бергенмен пара-пар болатын. Сол кездегі барлығы ұмыт қалдырылды, енді саяси жағдайға байланысты. Қазір енді жақсы, Аллаға шүкір, домбыраның құндылығы жалпы қазақ халыққа деген құндылық өсіп келе жатыр, түсініп келе жатыр. Домбыра құнды болады екен ғой. Біздің домбыра аспабымыз құндылық белгісі екен ғой деген сияқты халықта жағы енді қалыптасып келе жатыр. Бұл енді өте жақсы, жылдан жылға көрініп келе жатыр бізге. Негізі жалпы осы домбыра жасау, ұлттық аспаптар жасау шеберханасын ашу қаншалықты негізі тиімді? Мысалға жас бел бола алмай жүрген, тәуекел ете алмай жүрген кәсіпкерлерге дейік, жас шеберлерге қандай кеңес берер едіңіз? Кеңес, қолыңызда жаңағы домбыраға жалпы қызығушылық болса, әрбір қазақтың баласында бойында домбыраға деген бір қасиет бар, жаңағыдай бір ерекше бір құлшыныс бар деп ойлаймын. Шертуге болсын, жасауға болсын, сабырлық керек ең негізі. Жасап жатқан жұмысына шамалы сабырлық керек, махаббат керек, жауапкершілік керек. Осы үшеуін бірдей алып жасай алса, жасаған құндылықтары құнды болады деп ойлаймын жалпы шеберханаға. Негізі тапсырыс беретін кезде адамдар өздері дәл осы үлгіні қалаймын деп не қалайтынын біліп келе ме, жоқ әлде сіздерден көмек сұрап жатады ма көбіне? Біз негізі осы айтып жатырмын, әрбір домбыраға атын қойғанбыз. Себебі жаңағы өзіміздің оқырмандар қателесіп кетпеу үшін. Бізге хит домбыра керек. Хит домбыраның қара реңдісі керек, немесе шоколад реңдісі керек. Бүркіт домбыра керек. Бүркіттің қара реңдісі, шоколад реңдісі, немесе боямаңыз деп келеді. Немесе қарапайым домбыра деп келеді. Ал жаңадан келіп жатқандарға біз өзіміз таныстырамыз. Домбыраның жалпы былай жасалады, реңі былай жасатсаңыз болады деп өзіміз ұсыныс айтамыз, ары қарай өздері таңдап тапсырыс береді. Негізі тапсырыс берушілер, келушілер қай жақтан келеді? Әлеуметтік желіден бе, жоқ әлде біреуден естіп, немесе жаңағыдай сіздерден сатып алған жандарының кеңесімен келе ме? Қай жақтан көп келеді? Көбінде әлеуметтік желіден келеді. Бір-бірін әлеуметтік желіде комментария деп айтамыз, сол жердегі пікірлер алаңынан ба келетіндер көп. Сосын жаңағы домбыра алады оқырман, соның жаңағы кеңесімен де келетіндер өте көп. Сізге мына домбыра жасатып берген екен, сіз бізге ұнады, бізге де керек деп келетіндер де бар. Ал енді өзіміздің Шымкент, мынау Шымкенттің төңірегіндегі алысы Шардара, Жетісай, Түркістаннан да келгендер болды Шымкентте. Олар өздері шеберханаға немесе дүкенге келіп тапсырыс береді, өздері келіп тапсырыс береді. Ал басым бөлігі осы әлеуметтік желіден тапсырыс береді. Жалпы Қазақстанда негізі нарықта шеберхана жұмысы қалай, мысалға дамыған ба, жақсы? Іздеген адамға, мысалға қай қалада болсын табуға мүмкіндік бар ма? Енді өздеріңіз осы сала жүргесін байқап қарайтын шығарсыздар? Біз қараймыз, біз қараймыз. Көбінде бұл Алматыға қарап іздейді екен. Бізді көпшілік оқырман Алматыда деп ойлайды екен. Біз Шымкенттеміз деп ескертеміз. Бірақ Алматыда бар, Қызылордада да бар, Атырау жақта да бар. Қазақстан кез келген өңірінен жақсы шеберлерді табуға болады. Бірақ бұл жерде насихат домбыраға, жалпы қазақтың музыкалық аспаптарына насихаттың аздығы шығар. Көбінде өз өңіріндегі шеберлерді танымайды, білмейді. Себебі жағы насихат аз. Өзінің жаға жеке атын шығару, жеке бренд шығару қалыптаспаған. Соны енді біз енді жасап жатырмыз деп жатырмыз. Тамаша, сіз сұхбаттасып отырып уақыттың қалай өткенін байқамай қалыппыз. Осы тұста көрермендерге айтар ыстық ықылас тілегіңіз болса, мархабат, сөз кезегі өзіңізде. Иә, ең алдымен елімізге амандық, жұртымызға тыныштық. Мынау пандемия деген нәрседен аман есен өтіп алдық, Аллаға шүкір. Бұл нәрсе қайталанбасын, жұртымыз тыныш болсын, халқымыз аман болсын, қазақи жаңағы ұлттық мәдени мұрамызды жандандыра берейік.
жалпы мына ұстап жатқан, ораза ұстап жатқан оқырмандарының ниеттері қабыл болсын деп айтады. Сізге де рахмет, бізге келіп осылай сұхбат құрғаныңызға, домбыралармен таныстырғаныңызға. Иә, жұмыстарыңызға осы ұлттық құндылықты мәдени мұрамызды асқақтатып жүрген жұмыстарыңызға табыс тілейміз, сәттілік тілейміз. Мамаңыздар көп рахмет айтамыз.